Алдын ала ақпарат бойынша Түркиядағы қақтығыстар кезінде зардап шеккендер мен қаза тапқандар арасында Қазақстан азаматтары жоқ. Осылай деп хабар берген еліміздің сыртқы істер министрлігі бұл ақпараттың әлі де нақтыланып жатқанын жариялады. Сөйтіп бауырлас елдің аумағындағы барлық Қазақстан азаматын сабырлық пен сақтық шараларын сақтауға шақырды. Жақын арада Түркияға жасайтын сапарларды жоспарлағанда сыртқы істер министрлігі мен басқа да өкілетті мемлекеттік органдардың және тасымалдаушы компаниялардың соңғы ақпараттарын тексерген дұрыс деп жазылған ведомствоның түсініктемесінде. Ал қосымша сұрақтар туындаған жағдайда Қазақстанның Түркиядағы дипломатиялық және консулдық мекемелерінде ашылған жедел телефон желісіне хабарласуға болады. Анкара қаласындағы Қазақстан Республикасы елшілігінің нөмірі 90-533-660-92. Стамбул қаласындағы Қазақстан Республикасы бас консулдығының телефон нөмірі 90-542-471-22-11. Ал Анталия қаласындағы Қазақстан Республикасының консулдығында 90-535-418-35-32 телефон нөмірі жұмыс істейді.